Ертеде бір елде бай саудагер өмір сүріпті. Оның байлығы мол екен, алтын, күміс, қымбат тастар мен асыл кілемдер толып тұрған. Бірақ ең қымбат қазынасы 3 қызы болатын. Үшеуі де сұлу, ал кенжесі бәрінен асқан көркем, мейірімді әрі ақылды еді. Саудагер кенже қызын ерекше жақсы көріпті. Бір күні саудагер алыс сапарға жиналады, қыздарын шақырып алып: «Қымбатты қыздарым, мен алыс елдерге барамын. Сапарым ұзақ па, қысқа ма білмеймін. Айтыңдар, әрқайсына қандай сыйлық әкелімді қалайсыңдар?» дейді. Қыздары 3 күн 3 түн ойланып, сапар қарсаңында жауап береді. Үлкен қызы: «Әке, маған алтын тәж әкеліңіз, ол күнде жарқырап тұрсын» дейді. Ортанша қызы: «Әке, маған хрусталь үстел мен сиқырлы айна әкеліңіз, оған қараған сайын сұлулығым арта түссін» дейді. Кенже қызы иіліп: «Әке, маған әлемде теңдесі жоқ қып-қызыл гүл әкелсеңізші» дейді. Саудагер қыздардың қалауын жүрегіне түйіп сапарға шығады. Алыс елдерді аралап, үлкен қазына алтын тәж, ортанша қызына хрусталь үстел мен сиқырлы айна табады. Ал кенжесі сұраған ерекше қып-қызыл гүлді іздесе де таба алмайды. Көп күндер өтіп, бір күні қалың орманда адасып, алтын салтанатпен безендірілген керемет сарайға тап болады. Сарай іші бос, бірақ дастархан жайылған, ас дайын, төсектер салынған. Саудагер сол жерде тынығып, тамақтанып, ұйықтап қалады. Таңертең гүлзар бақта серуендеп жүріп, ол көз көрмеген ғажайып қып-қызыл гүлді көреді. Баяғыда қызынан естіген арман гүл екеніне көз жетіп, оны жұлып алады. Дәл сол сәтте найзағай жарқ етіп, жер сілкінеді де оның алдынан алып денелі қорқынышты құбыжық шыға келеді. «Мен саған қонақжайлық көрсеттім, ал сен менің сүйікті гүлімді жұлып алдың» деп ашуланады. Қорыққан саудагер тізерлеп: «Мені кешір, бұл гүлді кенже қызыма уәде етіп едім, байлықтың бәрін берем, тек өмірімді қимашы» деп жабарланады. Құбыжық: «Маған сенің байлығының керегі жоқ, егер досатқың келсе, орнына қызыңның бірін жібер» дейді. Саудагер амалсыз келісіп, құбыжықтан сиқырлы сақина алып үйіне оралады. Үйде қыздары қуана қарсы алады. Саудагер болған оқиғаны баяндап бергенде үлкен және ортанша қыздары қорқып барудан бас тартады. Кенжесі ғана: «Әке, мен барамын, өйткені қып-қызыл гүлді сұраған мен едім» дейді. Кенже қыз әкесінің батасын алып сақинаны киеді де сол сәтте-ақ сиқырлы сарайға тап болады. Сарайдағы байлық пен әсемдік таң ғажайып еді. Бастапқыда қыз құбыжықпен қабырғандағы отты әріптер арқылы сөйлеседі. Құбыжық оған бар қамқорлығын көрсетеді, не қаласа бәрін орындайды. Қыз күн өткен сайын құбыжықтың адал жүрегіне бауыр басып, оны жақсы көре бастайды. Бір күні түсінде әкесінің қатты ауырып жатқанын көреді де құбыжықтан үйіне қайтуға рұқсат сұрайды. Құбыжық келіседі. «Бірақ 3 күн 3 түннен артық қалма, олай етсең мен өлемін» дейді. Қыз үйіне оралады. Әкесі оны көріп қатты қуанады. Үлкен және ортанша әпкелерінің оның көрген байлығына қызғанышпен қарайды. Олар қызын қайтар уақытын өткізіп жіберу үшін сағаттарды 1 сағатқа артқа шегіртеді. Кенже қыз жүрегі мазастанып, сақина арқылы сарайға қайта оралады. Бірақ бәрі үнсіз, бақ солып қалған еді. Қыз гүлзарға көз жүгеріп барып, қып-қызыл гүлдің түбінде жансыз жатқан құбыжықты көреді. Жылап, басын құшақтап: «Мен сені сүйемін, менің асыл достым» деп айқайлайды. Сол сәтте аспанда найзағай жарқ етіп, жер сілкінеді. Құбыжық сұлулығы ерекше жас ханзадаға айналады. Ханзада былай дейді: «Мені жаман сиқыр күшпен құбыжыққа айналдырған еді. Тек шынайы махаббат пен сенің адалдығын ғана қарғысты бұзды. Сен мені сыртқы түріме қарамай сүйдің. Енді мен саған өмір бойы серік боламын». Қуанышқа орай саудагер де батасын беріп, ханзада мен қызының үйленуіне келіседі. Олар үлкен той жасап, ұзақ бақытты өмір сүріпті.
Ертегі осымен аяқталды. Тыңдағаныңызға мың алғыс. Осы және басқа ертегілерді ертегілер KZ сайтында таба аласыздар.